Карантин кезінде театрлар мен концерт залдарының қызметіне сұраныс екі есеге төмендеп кетті. Салдарынан шығармашылық өнер және ойын-сауық мекемелерінің бірінші жарты жылдықтағы табысы 21,5 миллиард теңгеден асқан. Бұл өткен жылдың бірінші жарты жылдығымен салыстырғанда 17%-ке төмен. Финпром кезет сарапшыларының есебіне сүйенсек, саладағы мұндай құлдырау соңғы 5 жылда болмаған. Мәселен, Астана опера театры карантин кезінде 70 шақты жоспарланған шарадан бас тартуға мәжбүр болған. Жобалардың барлығы кейінге шегерілді. Ал бірқатар спектакльдердің премьералары келесі маусымға шығады деп жоспарланып отыр. 42 айында артистер қалыпты режимдегі жұмысқа қайта оралды. Бірақ карантин кезіндегі спектакльдердің құрылымы өзгерген. Қазір артистер саны мейлінше аз қойылымдарға басымдық беріледі. Әрбір дайындықтың алдында кварц қосылып, сахна арнайы сұйықтықпен жуылады. Бұдан бөлек мекеменің өз медициналық қызметкері бар. Ал қызметкерлер екі топқа бөлініп жұмыс істеп жатыр. Көрермен саны да шектеулі, олар орынның 50%-ын ғана толтыруы шарт. Дегенмен, мұның бәрі жарты жылға жуық жабық тұрған театр ұжымының жұмыстарына деген ықыласына кедергі болған жоқ. Восьмой сезон мы начали чуть-чуть в необычном для нас формате, но в реалиях сегодняшнего времени и требований, да? Соответственно, все... 8-ші маусымды біз өзіміз үшін тосын, бірақ қазіргі ахуалға сай форматта бастадық. Барлық әріптестеріміз алғашқы 50 көрерменді асыға күтті. Себебі сахналық қойылымдар үшін ауқымды жұмыс жасалды. Олар балет, кардабалет, солистеріміз, опера әртістері мен хордың ерен еңбегі. Сондықтан осы қойылымдардың сахнаға шығатын күнін асыға күттік. Хор, мимас и так далее, это весь наш организм, и он работал, технические службы, да? То есть все ждали вот этих примерных наших показов.